Эфирде жаңалықтар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Мұханов көшесіндегі кәріз құбырларын дұрыс орнатпаған Стройказ комплект компаниясына тұрғындар наразы. 2013 жылдан бері облыс әкімі қызметін атқарып келген Бауыржан Әбдішев өз еркімен қызметінен босатылып аймағымызға жаңа басшы тағайындалды. Қарағанды қаласының 30-ға жуық мектеп оқушылары бадминтон спортымен айналысуда қолға алды. Мұханов көшесінің тұрғындары шу көтерді. Олар Стройказ комплект компаниясы кәріз құбырларын дұрыс орнатпағаннан құдықтар суға лық толғанынан наразы. Жағымсыз иіс барша көшені алып кеткен көрінеді. Бірнеше сот отырыстары жергілікті халықтың жағына оң шешім берілгенімен мәселенің түзелгені байқалмайды. Істің мән-жайы мен тілшіміз Айман Сағатай танысып қайтты. Жаңа соратта мінекей мынандай міне арық қазып оны күні-түні жаңағыдай сорып әрғай жібереді. Жазғы уақытта айтып отырмын ғой, мінекей иіс кереметтің. Стройказ комплект компаниясының көмегімен салынған мұндай үйлер тұрғындарға 2009 жылы берілген еді. Баспаналардың асыға күткен қала жұртшылығының қуанышы ұзағынан болмады. Мұнда кәріз құбырларын орнатпақшы болған мекеме жұмыскерлерінің кесірінен ақау пайда болды. Халық құбыр ішіндегі жиналған лас судың салдарынан көше маңы қоқысқа толып, ауамен демалуға мүмкін емес деп ашынады. Насос сот сатып алдық өзіміздің қаражатқа. Мұны үш айдың ішінде біз 200 мін жаңағы өшеде канализацияны шұлғырбаны шақырамыз. 200 мін қаражат ұжы біз өзіміз өшеде ақшаны жұмсап, өзің қалтасынан. Сосын насос, екі насос сатып алдық мұны. Енді жаңбыр жауғанда екі насос жұмыс дейді. Қазір мұны, қазір бір насос жұмыс дейді, мына жерде мұны фекалий есіп уже тұр мына жерде. Ана жерде колледжіне алып кетті ана жерде уже. Наразы топ аталған су тек даладағы құдықтарға ғана бармай, су ішіндегі дәретханаларға дейін жететінін айтады. Туалеттен канализацияның суы сыртқа шығып кетеді. Өте қиын. Менің үш балам бар кішкентай. Оны жинайтын мен өзім жұмыстамын, таңертеңнен кешке дейін. Оны қарауға үлгермейміздер. Ал құрылыс компания басшылары кеткен олқылықты жөнге келтіруге асығар емес. Сот шешіміне сәйкес аталған мәселе өткен реттелуі тиіс еді. Десек те жабулы қазан жабулы қалды. Білегін тұрып мәселеге кіріскен сот актілерін орындау департаменті кінәлардың жауапкершіліктен кетпейтінін айтады. При получении судебный исполнитель должнику направляет уведомление о устранении недостатков с указанием срока. Если в этот срок должник не исполняет это требование, за каждый день в суд направляется представление, за каждый день взыскивается пеня в размере 10 МРП за каждый день неисполнения. То есть вот в тот день, который судебный исполнитель назначил должнику, если он не исполнил, с этого дня за каждый день просрочки 10 МРП будет в судебном порядке взыскивается пеня в пользу взыскателей. Сот орындаушылар жоғалған хабарламаның 5 немесе 7 күннің ішінде қалпына келтіретін мәлімдеді. Жауапты орган қызметкерлері әзірге құрылыс компаниясына күніне 10 айлық есеп көрсеткіштің мөлшеріндегі өсімнің салғандығын айтады. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Ерні Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 2013 жылдың қаңтарынан бері облыс әкімі қызметін атқарып келген Бауыржан Әбдішев өз еркімен қызметіне босатылып аймағымызға жаңа басшы тағайындалды. Елбасының тапсырмасымен Елордадан арнайы келген Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының бірінші орынбасары Нұрлан Нығматулин осылай деп хабарлады. Нұрмұхаммед Әбдібеков облысымыздың басшысы болып тағайындалды. Алғаш Тау-кен қызметінен бастап еңбек етіп, бірнеше өндіріс ошақтарында жетекші болған. Индустрия және жаңа технологияның вице-министрі жұмысын атқарған. Сонымен қатар Ақтөбе қаласының әкімі, Ақтөбе облыс әкімінің орынбасары болып еңбек еткен. Жаңа басшы облыс көлеміндегі аудан, қала әкімдері алдында адал қызмет жасауға ант беріп, елбасы сенімін ақтайтынын жеткізді. Жаңа жұмысты абыроймен атқару үшін бүкіл жинаған тәжірибемді, іскерлігімді, білімімді аямай жұмсаймын, соны айтқым келеді және осы активтің алдында уәде бергім келеді. Рахмет. Аймақ басшысын тағайындауға Астанадан бірнеше депутаттар мен Нұр Отан партиясының жетекшілері арнайы келді. Ал осы уақытқа дейін облыс әкімі қызметін атқарып келген облыс әкімі Бауыржан Әбдішев елбасыға жазған өз еркімен жұмыстан босату туралы өтініші қабылданып уақытша демалысқа шықты. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан
Абишұлы Назарбаевтың тікелей тапсырмасы бойынша келіп отырмыз. Бауыржан Түтеуұлы Әбдішев мемлекет басшысына атқарып отырған қызметінен өз еркімен босап туралы өтініш жасады. Осыған байланысты елбасы шешім қабылдады және өзінің жарлығымен Бауыржан Түтеуұлы Әбдішевті Қарағанды облысының әкім қызметінен босатты. Бауыржан Түтеуұлының өңірдегі тәжірибесі ескеріледі, оның болашақ қызмет туралы алдағы уақытта белгілі болады. Нұрлан Нығматуллин Бауыржан Әбдішевтің қандай лауазымға ие болатыны әзірге белгісіз дейді. Қарағанды облысында 1,5 жылдай адал еңбек атқарған экс-басшының жаңа лауазымы жақын арада белгілі болмақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гаухар Жұмабай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды гуманитарлық колледжінде талапкерлер мен ата-аналарға арналған ашық есік күні ұйымдастырылды. Оқуға түсуге талпынып, тас түйін бекініп келген жасөспірімдер өзіне қажетті мағлұмат алып, алғашқы қадамын бастамақ. Ашық есік күнде колледждің оркестрлер құрамы, өнерпаздар өнер көрсетіп, суретші студенттердің көрмесі ұйымдастырылды. Сонымен қатар, талапкерлерге арналған шеберлік сыныптар өткізілді. 76 жылдан бері аса қадірлі мамандық педагогтарды оқытып келе жатқан Қарағанды гуманитарлық колледжі 9 мыңға жуық түлекті тәрбиелеп шығарған. Соңғы 3 жылда бітіріп кеткен оқушылардың 65% өз мамандығымен жұмысқа орналасып, 15% жоғарғы оқу орнына тапсырған. Ал қалғаны басқа салаларда қызмет атқаруда. Қазір осы кейінгі 5 жылдың көлемінде ең кемінде жаздың күні талапкерлер бір мамандыққа 2.5-2.6 колледж бойынша есептегенде. Бір оның ішінде кейбір мамандықтар бар, мысалы бастауыш сынып мұғалімі, мектепке дейінгі тәрбие, қазақ тілі. Осы мамандықтарға бір орынға 6 баладан 5 баладан келеді. Біз соның ішінде ең ішінде жақсы деген жоғары бал көрсеткен балаларды аламыз. Білім ошағында музыка, бейнелеу өнері және сызу, бастауыш білім беру сияқты 8 пән бойынша оқытылады. Оқу орнының студенттері облыстық республикалық өнер байқауларында жүлделі орындармен оралып жүр. Облыстық бейнелеу өнері мұражайында мұғалімдер мен білімгерлердің көрмесі өткізіліп тұрады. Сонымен қатар орта және жалпы білім беретін мектеп оқушыларына кәсіби бағдар беру мақсатында іс-шаралар ұйымдастырылады. Білім ошағына үлкен үмітпен келген жас талапкерлерге кеңес беруші мамандар тиісті сала бойынша арнайы мағлұматтар береді. Ағымдағы жылы құжат тапсырудың алғашқы күнінде 65-ші мектептен келген Айнер Махмұдова да ұстаз болуды армандауда. Среднеобразовательная школа номер 65. Мен 65-ші орта мектептің 9-ші сыныбын бітірдім. Бастауыш сынып мұғалімі болғым келеді. Маған бұл колледжде өтетін сабақтар ұнайды. Бұрын таныстарым оқыған, олар да жақсы білім алып шықты. Колледжде педагогикалық мамандар дайындайтындықтан мектеп балабақша қызметкерлері де талапкерлерді қабылдауға атсалысуда. Үміткерлерге түсіндіру жұмыстары жаз бойы жүргізілмек. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Гүлнұр Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Ұлытау 2014 бағытты сапар жобасы тарихымызда тұңғыш рет қолға алынып, өз жұмысын бастап отыр.
Тарихи жадгерлер мен құнды байлықтарымызды дәріптеумен қатар фотожурналистердің шеберлігін айқындауды ұйымдастырушылар жиналған материалдарды тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орайластырып отыр. Жыл басында осыған ұқсас бұқаралық ақпарат қызметкерлерінің ішінен Қазақстан 2014 фотожурналист сайысы Алматы қаласында өтіпті. Көрмеге 28 адам қатысып, Астана, Алматы, Шымкент өңірлерінде жалғасын тауыпты. Фотоға түсірудегі ұшқырлық пен көз қиырлықты талап ететін байқау мәдени мұралар мен тарихи жәдігерлердің де бір ескеріліп қалуына септігі тимек. Көрмеге еліміздің 13 фотожурналисті мен Қытай халқының 2 адамы қатыспақ. Бұл шараның өтуіне үкімет тарапы арнай қолдау білдіріп отыр. Байқаудың Ұлытау ауданында өткізілуде тегін емес. Ұлытау 2014 жобасы 300-дің басын қосқан әулиеатадан бастау алып, Едіге шыңынан Әмір Темірдің 200 мың қолмен көш бастаған жерлерін қамтымақ. Әуетаудан басқа, әует сол жерден сосын ары қарай Едіге шыңы бар. Едіге шыңынан кейін ажанда хан ордасы бар. Әмір Темірдің жаңағы 200 мың қолмен 200 мың қол әскерімен үлкен дүйсесі бар. Тау соған барнашуымыз бар. Ұлытау 2014 жобасын ұйымдастырушылар көрмеге қатысушылардың еңбегінен тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына арнап кең көлемде фотожинақ жасамақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Габбасов, Гаухар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев индустрия және жаңа технологиялар министрлігіне көмір бассейнінен метанды өндірістік игеру технологияларын жүзеге асыруды тапсырған болатын. Қытай, Испания, Америка құрама штаттарынан келген делегаттармен пікір алмасып, алда болар жобаларды талқылады. Форумды облыс әкімдігінің басшылығымен Қазтрансгаз қоғамдық бірлестігі жетекшілері ұйымдастырып отыр. Индустрия және жаңа технологиялар министрлігінің қаулысымен жергілікті өндіріс мамандары Ресей, Испания, Қытай мемлекеттерінен тәжірибе алмасып, екі жақты келісім жасауда. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев аталмыш жобаның іске асуындағы маңызды жеңілдіктерді атап өтті. Метан өндіру жобасын жүзеге асыру бізге бірнеше маңызды міндеттерді шешуге мүмкіндік береді. Біріншісі ол кеншілер еңбегінің қауіпсіздігі, екіншіден мультипликативті нәтижені бар жаңа отын энергетикалық және химиялық салаларды дамыту, үшіншіден метанның экологиялық таза өнімділігін ескерсек, оның орталық Қазақстан аймағына экологиясына тигізер ықпалы өте зор. Сондықтан бүгінгі форум ынтымақтастығымызды нығайтып, еліміздің индустриялық-инновациялық дамуына бүгінгі форумның жұмысы өте үлкен ықпал ететіне сенімдемін. Жиынға шет мемлекеттен келген делегаттардан бөлек жоғары оқу орындары профессорлар да қатысты. Қытай мемлекетінде көмір өндіруге 1950 жылдар ғана мүмкіндік ашылса, қазіргі таңда әлемдік көрсеткіштерде алдыңғы орындарда. Шығыс елі өкілдері әлі де 36 кен орнын ашып, Қазақстанмен тығыз байланыс орнатуды көздеп отырғандығын жеткізді. Подавляющее большинство ресурсов метана угольных пластов. Бізде индустрия даму үстінде. Жыл сайын өндіріс межесі артып отыр. Ел мен елді жақындастыруда бәсекелестіктің алар орны ерекше. Қазақстандағы жобалардың ішінде көмір бассейнінен метанын игеру келешекте өз нәтижесін беретінін көріп отырмыз. Бірнеше жыл бақылап келген жоба мемлекеттік қолдау арқасында жүзеге асатын болды. Қарағанды көмір бассейнінен метанды игеру қаралтының санынан бөлек сапасында арттыра түспек. Мақсат Бисенаев, Олжас Габбасов, Гаухар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сауықтыру орталығы Солнечный лагерінде жетімдер үйінің балаларымен мүмкіндігі шектеулі балғындар демалады. Облыстық білім басқармасымен бірлесіп, мұнда түрлі сауықтыру, спорттық шаралар, ойын түрлері ұйымдастырылады. 10 жылдан бері қалыптасқан жазғы дәстүр биылда жалғасын табуда. 2005 жылы Жапандалада құлап жатқан ғимаратты Солнечный балаларды сауықтыру лагерінің қызметкерлері өз күштерімен жөндеп қалпына келтірген. Бүгінде адам танымастай өзгерген ғимарат іші айнадай таза, заманауи жабдықтармен жабдықталған. Балаларға қажетті жағдайдың бәрі жасалған. Октябрь аудандық тұтынушыларды қорғау бөлімінің басшысы Айман Жанаеваның айтуынша, лагерь талапқа сай қызмет көрсетуде. Лагерь Солнечный имеет заключение о соответствии данного объекта. Балаларды сауықтыру мекемесі Солнечный лагерінде балғындардың демалуына тиісті жағдайдың барлығы да қарастырылған. Бөлмелер, асхана, медициналық кабинет бәрі де гигиеналық талапқа сай.
Аймағымызда білім басқармасына қарасты қаланың сыртында 14 лагер орналасқан. Онда 130 бала демалуда. Лагерлер 3 бағыт бойынша жұмыс істейді. Атап айтқанда сауықтыру, білім беру, салалық кәсіптерге бейімдеу. 2011 жылы облыстық білім басқармасы Солнечный лагеріне 70 миллион теңге бөлген. Қазіргі таңда демалыс кезеңін мекеме ұжыммен бірлесіп ұйымдастыруда. Регионально научно-практическим центром Сарыарқа. Аймақта Сарыарқа дарыны ғылыми практикалық орталығы қала сыртындағы лагермен бірге жұмыс істейді. Бүгінде жазғы демалыс орында 130 бала демалуда. Біз лагерлер қызметкерлерімен бірлесіп денсаулық фестивалін, тур, слет, шығармашылық эстафеталарын өткіземіз. Сауықтыру орталығында балалардың ішіп суына уақыт жоқ. Күнде түрлі бағдарламалар бойынша ойындар ойнатылып, қызықты шаралар өткізіледі. Екі қабатты үш ғимаратта дәрігерлік бөлім, асхана, мәдениет үйі бар. Балғындар дойбы шахмат ойнап, танымдық санасын кеңейтеді. Физикалық түрде шынығып, спортпен айналысады. В этом году у нас отдыхают 245 детей. Біздің солнечный лагерінде 250 балаға дейін демалады. Қазір 250 бала бар. Мұнда лагерь арасында спартакиада өткізіледі. Астанаға экскурсияға барамыз. Жетім көрсең жебей жүр деген асыл сөзді лагер ұжыммен білім басқармасы ешқашан естен шығармақ емес. Әр баланың көңіліне қарап, ата-анасындай мәпелейтін тәрбиешілер балғындардың жүзіне шуақ көргеніне риза. Жаңабек Наров, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Қарағанды қаласының 30-ға жуық мектеп оқушылары бадминтон спортмен айналысуда қолға алды. Бұл мақсат үшін бүгін жас спортшылармен шебер сынып өткізілді. Спорт түрінің қыр-сырымен әріптесім Талғат Қалиұлыда танысып қайтты. Бадминтон бұл олимпиада бағдарламасына кіретін спорт түрлерінің бірі. Шаһарымызда қарқынды дамыған бұл спорт түрімен айналысатындардың саны да жетіп артылады. Бүгінде аймағымызда бадминтонмен кәсіби түрде шұғылданатын 20-дан астам спорт шебері бар. Майталмандар олимпиада жолдамалары үшін де айқастарда бақтарын сынап жүр. Осындай мықты спортшыларды дайындаған білікті мамандар мектеп оқушыларына арнап шебер сыныбын өткізді. Мына бүгінгі шарамыз осы жаз жеңімпаздармен атты бағдарламаға байланысты шара отыр. Ауланың спорт алаңдарында жазғы демалыста жүрген балаларға арналып, осы спортқа баулу мақсатпен қойылып отқан. Көріп жатқан спорт түрі бадминтон, қазір 40 балады осы ауланың балаларына көрсетіп, соны өткізіп жатырмыз. Шараға 30-дан астам балғын қатысып, бадминтон спортының қыр-сырымен танысты. Олардың көбі спорт түрімен келешекте айналысып, әлемдік ареналарда ел намысын асқақтатуды көздеп отыр. 15-те ме? Осы бадминтонға қатысып жүрмін 6 жыл өші. Разрядым старшы 2-ші. Онлайн және де арманым бар. КМСқа немесе мастер спорт болған келеді. Теніс орталығы игі шараларын осымен тоқтатпай, ағымдағы айдың 24-ті күні қолдауынан да шебер сыныбын ұйымдастыруды жоспарлауда. Талғат Қалиұлы, Нұрсұлтан Исаев, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Қасиетті жұма күніне келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.